Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Маке. Бүгін біз The Baby in Yellow деген ойынды ойнайтын боламыз, яғни сары бала туралы. Типа мынау түндермен саналады, Гренни андай солар сияқты. Так, короче, осы міне біздің баламыз. «Покормите малыша, возьмите бутылку в холодильнике», — дейді. Холодильниктен бутылканы ал дейді. Так, бутылка на кухня, міне холодильник, а міне тұр бутылка. Так, бутылканы апарып берейік. «Дайте бутылку малышу», — дейді. Мә. «Смените подгузник, отнесите малыша на пеленальный стол», — дейді. Так, баланы бір жерге апару керекпіз, мына жақ сияқты ғой. Міне ғой подгузник. Подгузникті қалай алады? Жатыр. Ойбай, су ашып жібердім. Так, мынаны жап. Подгузник алынбайды, иә? А, міне, матрасқа қою керек. Енді подгузникті аламыз. Мә, бала қайда? Мынау не? «Освободить душу», — дейді. Ойбай, а бала міне отыр ғой. Так, мынаны тастай тұр, баланы ал, баланы тастай тұр. Подгузникті аламыз, лақтырып жіберейік. Баланы лақтырып жіберейік. Ей, жылап жатыр мынау. Так, матрасқа қояйық, подгузникті кигізейік. Так, «Уложите малыша», — дейді. «Уложите малыша» екі рет жазып қойған. Так, сені ұйықтату керек. Мына жақта шығарсың. Ойбай, «Заперто», — дейді. «Открыть», «Открыть», — дейді. Мына жаңағыдай душа жанып тұр. Так, мына жаққа кілт керек. Машинка тұр. Тұрайық, салуға бола ма сені? Ё-моё, машинкаға салып жүргенсің ғой. Ес жауып қоя тұрайық. «Ключ к тайнам», — дейді. О, бір кілт тауып алдым мына жерден. Болдың ба? Е, мә, мынау мәз болып отыр ғой, лақтырып жіберген еш бала. Мә, көзі айналып жатыр. Ей, бала. Так, тұрамыз. А, міне жатқызатын жері. «Найдите книгу сказок», — дейді. Мынау не зат? А, какой то реклама. Салып қояйын жерге. Глобус дейді, кітап. А, міне, мынау шығар. «Нужно сесть», — дейді. Так, мына басайық. В далекой стране. In Ал деп distant жатыр. land, Кетші. С темными звездами в небе принц засыпал, но к нему в кровать прыгнула кошка. «Я нашла секретный сад», — с удовольствием сказала кошка. Они радостно выбежали на улицу и следовали в ночь. Бірдеңе, короче, ертегі айтып жатыр мысық пен қыз туралы. Өткізіп жіберейік. Мына мысықты өлтірейін деп жүр. Ә, бітіп қалды. Так, уйти из... А, мына ұйықтап қалған ғой. Есік жауып кетіп қаламыз дейді. «Дождитесь родителей». Біз онда типа нянька болып тұрмыз ғой да, родительдерді күтетін болсақ. Мына жерде де шығып тұр. Отырайық. Мынау біздің баламыз емес, короче. Біз оны бағып жатырмыз тек. Ей, бала оянып кетті. «Успокойте малыша». Давай, давай. Қазір барамыз. Мына есік өзімен өзі ашылып кетті ғой. А, міне кілт мынаған. Ё-моё, барамыз қазір. Мынаны успокаивать етіп берейік. Бала қайда? Мә, мынау деген қозғалып жүретін бала ма? Мына жаққа кетіп қалған жоқ па? «Забраться», — дейді. Ой, ой, дауыс жаман ғой. Кет. Түс мына жаққа қарай. Дауысы қорқыныш деген төбесін. Мынау мына жаққа қалай кетіп қалған? «Успокоить», — дейді. «Взять малыш». Так, ұйықтатып тастайық. Түрін қарашы, сүмірейіп. Так, жерге жатқызамыз. Ой, жатшы бар. Ой, мына қасқа. «Положите в кроватку нужную игрушку», — дейді. Мә. Ойбай. Ей, мынау емес қой. «Король», — дейді. Мә. Бұл да емес па? Блок. Бұл да емес. Қойды апарып берейік. Ой, мынаған ешқайсысы ұнамайды ғой. Мә. Мә, мынау екен. Ей, қасқа. Так, есік жабамыз да кетеміз. Мә, мына есік өзімен өзі ашылады. «Отдыхайте, посмотрите телевизор», — дейді. Так, давай, давай. Демалып аламыз. Мынау не қарап отырғаны? Дым қарап отырған жоқ қой. Оранжевый бірдемесені қарап отыр тек. Так, екінші түн. Малыш смеется. Смотри, правда забавно? Нянька, я прошу, я же прошу, не надо дейді. Что-то бала сөйлеп жатыр дей ма, бірдеңе дейді. Так, екінші бөлімі, екінші түні. Покормите малыша дейді. Так, қайтадан сүт аламыз. Сүт қайда? Заперто дейді. Мә, қамап тастады. Сүт қайда? Сүт, сүт, сүт. Сүт, сүт. На, найди бутылку дейді ғой. А, міне душа тұр. А, міне жүр бутылка. Мә, есікті қамап тастады ғой, ё-моё. Мә. Қайтадан бұтына бүлдіріп қойды ма мұны? Так, отырғызамыз. Ей, ё-моё, мәссаған. Қасқа. Қашып жатыр. Қайда кетіп қалды? А, міне тұр. Бірдеңе алып бара жатыр. Мә, күліп қояды. Жүгірмейтін адам ба? Очки киіп алып көзіне, мә. Ей, обал жоқ. Сауап, басым соғып алды. Қозғалып бара жатқан подгузник, қалай еді? Көзі барып подгузник алып келе жатырмын саған. Мә. Так, уложите малыша дейді. Мына туалетке жіберуге бола ма? Ойбай. Ана аш. Сосын осылай қой, о, жап, смыть. Мә, саған бала айналып кетті. Қасқа, жүр көтер. Көзін көрдіңдер ма, е? Мынау мына жақтан пайда болды. Уложите кеттік. Мынаның көзі қозғала ма? Андай, то есть ужастик болып кетті, өзі хоррор болып бара жатыр. Найдите книгу сказок, міне ғой. Мен бір кітап оқи береміз ба балаға? Мынау басқаша ма уже? Ойбай. Мә, қасқа. Төгіп жіберді кітапты. Қалай успокоить? А, нужная игрушка дейді мә. Мә, осы екен. Так, отырамыз. Міне балаға қарап отыра қойшы. Дауысын басып тастайық. Мә, бітті уже. Өліп ұйықтап қалған. Так, анау бізге мына бөлмені ашып берді. Жаңа подгузник. Так, душа көрдім. Заперта в малыше желтом освободилась дейді. Біреу келді. Мынау ойыншық мына жерден істеп жүр, е? Мынау нелер? Коробка келді ғой бізге. Ана қара, ойыншық қашып кетті. Так, столға қой дейді. Столға қоямыз. Бұл емес па не стол? Жұмыртқаны жарып жіберіп. Тостер келді ғой бізге. А, міне стол. Так, енді отырамыз диванға. Ұйықтап жатыр. Бала қайтадан желіп жүр. А, жоқ. О, уже үшінші түнге келдік. Так. Отдохните, посмотрите телевизор дейді. А, жоқ. Успокойте малыша, поднимитесь, успокоить малыша дейді. Так, жылап отырғанды жұбату керек. Болды ма? Кетеміз, а? Найдите что-то поесть. Может быть, сырный тост дейді. А, міне мынау тостерге бірдеңе түсіруіміз керек. Начать со хлеба. Добавьте начинку, а потом хлеб дейді. Сырный тост, сос дегенге тек сыр қосамыз, е? Енді хлеб. Ойбай, бісміллә. Ё-моё, мына өзгеріп жатыр, достар. Тостер жарылып кетті. Покорми малыша чудовище дейді. Чудовищеге. Ё-моё, мына жақ ұзын болып кеткен. Міне тұр ғой сүт. Ух ты. Мына жақ лабиринт болып кетті ғой. Есігін тауып алдым сразу. Оныншы есік біздің есік қой. Мә, түрін қараңдар. Мә. Құдай сақтасын. Ужас қойып жатыр ғой мына бала деп. Қалайсың? Маған қарап жатыр көзінің шетімен. Ладно, өзіңді аламыз. Ё-моё. О, ужас болып бара жатыр. Ой-ой, кет әне. Ё-моё. Разбить защитное стекло дейді. Сверху, наверху дейді, сверху деп қойған. Наверху ол қай жерде? Заперто, заперто, мына есікте. Ойбай. Так, защитное стекло, защитное стекло. При опасности разбить. А, міне, мынаны беру керек. Успокойте малыша. Лақтырып жібердік қой. Мына осьминогтар қалып қойды ғой. Ұйықтап қалды ма? Уложите малыша дейді. Мына жақ деген не болып кетті? Ё-моё. Мынау деген бала емес, бәле ғой. Көзін қараңдар. Мынау бір ертегі оқып отыр. Өзінің ойыншықтарға оқып отыр ма? Көзін қараңдар. Ё-моё. Қайтадан қуып кетті мына бала. Успокойте малыша дейді. Болды ма? Нужная игрушка енді қой шығар. Иә. Найдите книгу сказок и сядьте дейді. Мына балаға кітап оқып құрсын. Мына қара, кітаптың уже ужастик болып кеткен. Хоррор кітап болып бара жатыр. Бірдеңе болып жатыр. Мә, мыналар тіріліп кетті. Мә, мына жерге орындық істеп алған. Мә, аттардың бәрі осьминог болып жатыр. Сегіз аяқ. Бізді бір жаққа алып бара жатыр. Ема, мынау деген. Good night. Доброй ночи дейді. Мынау деген опасный ребенок какой-то. Болды ма? Біткен шығар ойын. Осындай қысқа ойын ба? Так, побег доступен. Иди за белым кроликом и убеги от ребенка дейді. А, қашып кетуге болады енді, иә? Давайте енді келесі бөлімде қашып кетейік осы баладан. 3 түнді өткіздік біз. Ана бала деген ужастик болып кетті. Ана стройкалар бар екен, неше түрлі. Так, видео ұнаса арнаға тіркеліп, видеоға міндетті түрде лайк басыңдар. Сендермен болған Маке. Келесі видеоларда кездескенше.